Сәлеметсіздер ме Заңғарағай, бүгінгі видеомызда математика атамара баспаса 5-ші сынып 51-ші 61-ші есептерінің шығару жолдарын көрсететін боламын. Бұл натурал сандарды көбейту және бөлу тақырыбы болмақ. Сонымен лайк басыңыздар, каналға жазылыңыздар, комментарий қалдырып видеоны достарыңызға жіберіңіздер, олар да жақсылап дайындалсын. Сонымен бастайық. Birinci, 51-ші tapsırma bölündü de neşe cifir boluğa tiyis deydi. Mana jere qaraytın bolsaŋızlar, 51 dep qoyayıq. Birinci tapsırmasında 7, sonan soŋ belgisiz sandar bölüngen 5. Osında 5-ke bölünetinde bir misal ala salamız, yani 705 desek boladı. 705 bölüngen 5. Nemese 700-dün özünde 5-ke bölüge boladı. 705'ti bölüyetim olsaq 5'ke 141, demek 141. Bölündü de 3 cifir boluğa tiyisti jawap berik, sorak solay bolatın bolsa. Körünüzdür mü? Yağni mınau 705'ti 5'ke bölüngezdegi şıkkan san, mınau bölüngiş, mınau bölgiş, mınau bolsa bölündü. Bölündümiz 3 cifirden turadı eken, kalandarınızı özdeğiniz orındap körüngüzdür, jalğastırayık. Yeli ökünç tapsırma örnektin mänin tabıñızdır deydi. 3 tapsırma berilgen, men kazir tek qana birincisini körsetin. Biraq birincisi oñay balalar ya, ana jerde 275 köbeytilgen 10 deydi. Qarap tursızlar mı? Mana jerde 275 köbeytilgen 10. Mana 275-tin ayağına 0 qosıp jazıp qoya salamız, 2750 boladı. 396 köbeytilgen 100. 396-ın ayağına 2 0 jazıstıra salamız. 2-ni sonda 39600 boladı. Одан кейін мынау 1317-нің аяғына 3 0-ді жалғастырып жазып қоя саламыз. 181700. Жоқ, 181 емес. Қалай тұрсақ болады. Аяқ жағында 3 0 болатын болса 1817000 болады ма? Иә, 1817000. 1000. Қазір болар жазық 1817. Оған 1000-ді көбейтетін болсақ 3 0-ді жазып қоямыз. Сонда шынымен де мынау 3 сан, мынау 3 сан, сонда миллиондық разряд болайын деп тұр. 1817000. Енді келесі екінші бөліміндегі сұрақтарға қарайтын болсаңыздар, 1313 бөлінген 13. Кәдімгідей баған түрінде орындап көрейік. 1313 бөлінген 13. Бірінші бірден берейік. 13 болады. 0. Келесі 1-ді түсіреміз. Бірақ та 1 жетпеген екен, тағы да келесі 3-ті түсіреміз. Екінші сан түсіргеніміз үшін мына жаққа 0-ді қосуымыз керек. Мен осылай үйретемін. Кейбіреулер басқа әдістермен шығарады. Кесосымыр тағы да 1-ді береміз. Сонда 1 жердегі 13, 13, 0, яғни 101. 101-ді 13-ке көбейтіп көрсек болады тексеру үшін. 3 0 3 1 0 1 3 1 3 1. Ана берілген сан шықты. Шынымен жауабы 101 деген сөз. Міне балалар осындай баған төрінде орындайсыздар. Қиындығы жоқ ешқандай. Жалғастырайық. Елі үшінші тапсырма есептеңдер дейді. Тағы да өте оңай тапсырмалар, бұны түсіндірудің қажеті де жоқ. 7676 бөлінген 404. Баған түрінде бөліп көрейік. 7676 бөлінген 404. 404. 2-ге көбейтсек 800 болып кетейін деп тұр. Сондықтан 1-ді берейік. Сонда қайтадан 404 шығады. Азайтатын болсақ 7 жерден 4-ті 3, мынау 6, мынау 3. 363. Мынау 363 аз болғандықтан 404-тен 6-ны түсіреміз. Енді 4-ке көбейтеміз. 2, 3, 12 болады, 6-ға аяқталатын саны керек бізге. 4 жердегі 4-ім 16, 1 ойда, 4 жердегі 0-ім 0, ойдағы мен 1 болып кетейін деп тұр ма? Ой, ана жерде 0-ге көбейтеді екенбіз ғой, балалар кешіріңіздер. 9 жердегі 4-ім 36, 3 ойда, 9 жердегі 0-ім 0, ойдағы мен 3, 9 жердегі 4-ім 36. Міне кеңіздер, сонда 0 шығады. Жауабы 19 деген сөз, 19. Осылай баған түрінде орындаңыздар, ешқандай қиындық жоқ деп ойлаймын. Жалғастырайық.
54-ші тапсырма 1-ші токар тапсырманы, яғни 240 бөлшекті станокта 5 сағатта жонып дайындайды, 2-ші токар 1 сағатта одан 16 бөлшекті кем дайындайды. Егер 2 токар станоктарда қатар жұмыс істесе, олар осы тапсырманы неше сағатта дайындайды дейді. 1-ші токар тапсырманы, яғни 240 бөлшекті станокта 5 сағатта жойып дайындайды. Өзі жалпы 240 жаңаға бөлшек бар. 240 бөлшек. Осы 240 бөлшекті бірінші жұмысшы 5 сағатта жасайды. 5 сағатта жонып дайындайды. Екінші токар 1 сағатта одан 16 бөлшекті кем дайындайды. Так, 1 сағатта 16 бөлшекті кем дайындайды. Жалпы былай жазай, олай болатын болса. Олай болатын, былай жазай. Бірінші жұмысшы, екінші жұмысшы деп бөліп қой. Бірінші токар. Я, бірінші токар, екінші токар бөлетін болсақ. Бірінші токар, сосын екінші токар. Мінекей. Екеуін қазір жеке-жеке жазатын боламыз. Жалпы 240 бөлшекті станокта 5 сағатта жонып дайындайды екен. 240-ты 5 сағатта. 240-ты 5-ке бөлейік. Сонда бізде болады 48, оны 5-ке бөлсе 2, 48. Демек, бірінші токар 1 сағатта 48 жаңағы бөлшек дайындап үлгереді. Ал екінші токар 1 сағатта одан 16 бөлшекті кем дайындайды. Екінші токар 1 сағатта одан 16 бөлшек кем дайындайды. Яғни 48-ден 16-ны азайтайық, 32 бөлшек деп жазып қоямыз. Сонда екеуі бірге дейді. Енді 1 сағатта 1-ші токар 48 бөлшек дайындайды, 2-ші токар 1 сағатта 32 бөлшек дайындайды. Екеуін қосайық та 1 сағатта неше бөлшек дайындайтынын табу үшін. Сонда бізде 80 болайын деп тұр. 80 бөлшек. Екеуі қоса 1 сағатта 80 бөлшек дайындайды, ал бізде жалпы 240 бөлшек бар. Сондықтан 240-ты осы 80-ге бөле саламыз. Бізде 3 сағат. Демек, екеу жабыла істейтін болса, 3 сағатта дайындайды деген жауапты аламыз. Түсінікті айттым ба, балалар? Комментарияға жазыңыздар, міндетті түрде. Мен болсам жалғастырам. Елі бесінші тапсырма. 1-17 суретте сым шыбықтары бар доңғалақты кескінделген. Доңғалақтың ішкі шеңберіне 32 сым шыбық бекітілген дейді. Ішкі шеңберіне 32 сым. Сым шыбықтар аралықтары 1-12 сантиметрден. Сым шыбықтарын аралы 1-12 сантиметрден нені анықтау керек сұрақ қойыңдар дейді. Нені анықтау керек дейді. Бізге 32 сым шыбық бар екендігі белгілі, и олардың аралықтары белгілі. Жалпы, мынау доңғалақтың шеңберінің ұзындығын табуымызға болады. Иә? Доңғалақтың шеңберінің ұзындығын. Яғни бізде 32 осындай сызықтар, сым шыбықтар бар, 32. Әр қайсысының арасы 12. Сондықтан доңғалақ шеңбері ұзындығы деп сұрақ қояйық. Сондай сұрақ қояйық. Сұрақ қойыңдар деген бізде сұрақ қойыңдар деп тұр, сондықтан сөйтіп жазамыз. Доңғалақ шеңберінің, немесе дөңгелектің ұзындығы десек болады. Доңғалақ шеңберінің ұзындығы. Мінекеңіздер. Осындай сұрақ қойдық мына есепке. Доңғалақ шеңберінің ұзындығы. Ал доңғалақ шеңберінің ұзындығын табу үшін өзі 32 шыбық бар, әр қайсысының арасы 12-ден. Сондықтан 32-ні 12-ге көбейтіп 384 дегенді аламыз. Бұл жерде 12 сантиметр болған екен, жауабы сантиметр болайын деп тұр. 384 дегеніміз 300 қосылған 84 деп жаза аламыз ғой. Ал 300 сантиметр дегеніміз бұл 3 метр. Сондықтан 3 метр 84 сантиметр мына дөңгелектің ұзындығы. Егер дөңгелектің мына жерінен кесіп тастап созатын болсақ, жіп секілді, ұзындығы 3 метр болады деген сөз. Түсіндіре алдым ба, балалар? Комментарияға жазыңыздар, достарыңызға осы видеоны жіберуді ұмытпаңыздар, жалғастырайық.
x-тің мәнін табыңыздар дейді. Бірінші берілген есепке қараңыздар. 51 көбейтілген x-6 тең болады 0. Aslında ülke görsetilgen 18 көбейтілген x minus 7 тең 0, 18-ді 0-ге тең емес деп алып, x-тің мәнін тауып алып тұрмыз. Иә, 18 0-ге тең емес деген белгілі нәрсе, қараңыздар, 18 0-ге тең емес деп тұр. Бұл жерде 51-ге сұрақ болып тұрған, қараңыздаршы, 51-ге қандай санды көбейтсе 0 шығады. Әлбетте, 51-ге 0-ді көбейтсе ғана 0 шығады, басқа санды көбейтсе 0 шықпайды ғой. Сондықтан біздің мынау x минус 6 деп тұрған жақшамыз, бұл бізден 0-ге тең. Осы x минус 6 тең 0 дейсіздер да. Ал демек, қандай саннан 6-ны азайтса 0 шығады. Яғни x-тің орнына қандай сан қоюымыз керек, одан 6-ны азайтқанда 0 шығатын да әрине 6-ның өзі. Демек 6-тан 6-ны азайтамыз 0, ол 0-ді 51-ге көбейтеміз 0 шығады. Есебіміздің жауабы яғни x-тің мәні 6-ға тең. Барлық теңдеулерде осындай қылып шығарасыздар. Енді ауызша айта салатын болсақ, мына жерде x-тің мәні 3-ке тең, мына жерде 8-ге тең, мына жерде 2-ге тең деген секілді. Түсіндіңіздер ме? Түсінікті болса комментария жазыңыздар, достарыңызға жіберіңіздер, жалғастырайық. Келесі нөмірі 57-ші тапсырма. Мына жерде 7 деп өзгертейік, 57. Хаузға 1 сағатта бірінші құбырдан 85 метр куб су ақса, екінші құбырдан 70 метр куб су ағады. Егер су 2 құбырдан қатар ақса, 620 метр куб су хаузға неше сағатта жиналады дейді. Иә, енді қараңыздар, біріншісі екеу бірге болатын болса, бірінші құбыр 85 метр куб, екінші құбыр 70 метр куб су құяды екен 1 сағатта. Екеуі жабылып 1 сағатта неше метр куб су құятын табу үшін қосуымыз керек екеуін. 85 қосылған 70. Болады бізде 155 метр куб. 1 сағатта екеуі жабылып не алады? Құяды. Екеуі деп жазып қойсам болады, мына жерге екеуі. Сіздер өздеріңіз толық әдемілеп жазарсыздар. Егер су екі құбырдан қатар ақса, 620-ны метр куб су хауызға неше сағатта жиналады дейді. 620-ны осы 155-ке бөлу керек балалар. 620 бөлінген 155. Баған түрінде бөліп көрейік. 620 бөлінген 155. 4-ті көбейтейік. 4 жердегі 5-ім 20, 2 ойда. 4 жердегі 5-ім 20 ойдағымен 22, 2 ойда. 4 жердегі 4 ойдағымен 6, сонымен 0. Яғни біздің жауабымыз 4. Демек, егер су 2 құбырдан қатар ақса, 620 метр куб су хауызға 4 сағатта жиналады деп жауап бересіздер. Тапсырма түсінікті болды деп ойлаймын, жалғастырайық. Елу сегізінші тапсырма. Бұл қосымша тапсырма секілді, көкпен қоршалып тұрғандықтан. Бөлменің әрбір қабырғасына 3 орындықтан қойып, барлығы 9 орындықты қалай орналастыруға болады дейді. Жалпы біздің бөлмеміз мынау болсын. Мінекей. Әрбір қабырғасына жаңағы 3 орындықтан қоюымыз керек. Егер де 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 деп қоятын болсақ, 9 орындық емес, біздің жағдайымыз 12 орындық болып кетейін деп тұр. Сондықтан былай қойсақ ше. 1 2 3 Сосын кейін 1 былай қоятын болсақ, сосын былай қоятын болсақ. Қанша орындық болды? 3-ші, 4-ші, 5-ші, 6-ау, 7-ші, 8 ғана орындық болып қалды. Тағы да бір орындық қою керек. Ол орындықты былай және де былай былай қойсақ. Болады ма? Мынау қабырғада 3 орындық тұр. Мына қабырғада 3 орындық тұр. Мына қабырғада 3 орындық тұр. Мына қабырғада 3 орындық тұр. Бөлменің әрбір қабырғасына 3 орындықтан қойып, барлығы 9 орындықты қалай орналастыруға болады? Міне балалар, осылай менің орналастырғаным. Жауабым дұрыс деп ойлайсыздар ма? Комментарияға жазып көріңіздер. Басқа жауап ұсынсаңыздар, жазыңыздар. Жалғастырайық.
59-шы тапсырма. Бұл жерде берілгені бойынша x пен y-тің қосындысы 35-ке тең. Сосын кейін x қосылған 15, y азайтылған 8. Осының жауабын бізден сұрап отыр. Байқасаңыздар, x қосылған y 35-ке тең деп айтты ғой. Осы x қосылған y мына жерде тұр. X қосылған y қосындылықтарын орындарын ауыстырғанмен мәні өзгермейді. Сондықтан осы x қосу y-тің орнына біз 35-ті қоя аламыз. 35-ті қойдық. Сосын қосылған 15 бар тағы да. Ең соңында азайтылған 8. 35-ке 15-ті қосатын болса 50. 50-ден 8 азайтатын болса болады 42. Міне балалар осындай. Келесі екіншісін көрсетейін. X пен y-тің көбейтіндісі 60. Бізге берілген өрнек x бөлінген 5 дейді. Сосын y бөлінген 2 дейді. Тең болады. Так, енді қараңыздар. X бөлінген 5 көбейтілген y бөлінген 12. Бұл жерде тағы да осы. Мына 5-ке бөлеміз, сонан соң 2-ге бөлеміз ғой. Осы x пен y-тің орнына тағы да 60-ты қойып, оны 5-ке, одан соң 2-ге бөлсек болады. Осыны түсіндіре алдым ба? Қалай? Негізі былай жазылады. X бөлінген 5 дегеніміз былай жазылады. Бөлшек түрінде көбейтілген y бөлінген 2 дегеніміз былай жазылады. Біз әлі бөлшек санын өтпедік, сондықтан кейбіреулеріңізге түсініксіз болуы мүмкін. Мына бөлшек сызығы ол бөлу деген амалды білдіреді. Мына екеуі, мына жердегі бөлшек сызығы мен мына бөлу амалы екеуі бір нәрсе. Сөйтіп мына жердегі x пен y-тің көбейтіндісі осы 60-ты қоя саламыз. 60. Ал 5-ке 2-ні көбейтетін болсақ болады 10. 60-ты 10-ға бөлетін болсақ 6, яғни жауабына 6 деп жазамыз. Так, мінекей солай. Осылай болады. Үшіншісінде осыған ұқсас шығарылады балалар. Осыған ұқсас шығарылады. 3 пен 4-ті өздеріңіз орындап көріңіздер. Әйтпесе қызық болмайын деп тұр. Біріншісінде менде жауабы 42 шықты. 42 деген жауап бар. Екіншісінде менде 6 шықты. 6 деген жауап бізде бар. Сондықтан дұрыс деп ойлаймын. Жалғастырайық. Алпысыншы тапсырма. Оқырман бірінші күні кітаптың жартысынан 18 бетті кем, ал екінші күні қалғанның жартысынан 8 бетті кем оқыды. Ол үшінші күні кітаптың одан қалғанның жартысынан 3 бетті кем оқығанда, кітаптың оқылмаған 23 беті қалды. Енді сұрақтарға келетін болса, кітапта барлығы неше бет болған? Оқырман бірінші күні кітаптың неше бетін оқыды? Оқырман екінші күні кітаптың неше бетін оқыды? Иә, барлық бетінің санын тапсақ, қалған сұрақтарға да жауап беру оңай болады. Жалпы әр тарауда осыған ұқсас есептер бізде болып жатыр. Біз соңынан басына қарай жылжиық. Яғни, мынау бірінші күні оқылған кітаптардың саны болсын. Мынау екінші күні оқылған кітаптардың саны болсын, беттердің саны. Мынау үшінші күні. Ал мына жерде жалпы кітаптың жаңағы бетінің саны. Біз бірақ қанша екені белгісіз. Қанша бет екені белгісіз. Қанша бет екені. Әйтеуір осын қазір табуымыз керек. Енді қараңыздар. Бірінші күні ол кітаптың жартысынан 18 бетті кем оқыды дағына. Бірінші күні оқылған кітаптардың саны. Мынау оқылмаған кітаптардың беттерінің саны. Одан кейін осы оқылмаған беттерінің саны тағы да жартысын екінші күні. Ал екінші күні қалғанның жартысынан 8 бетті кем оқыды дейді. Міне мынау екінші күні. Қазір дұрыстап бері қарайсын. Екінші күні оқылған кітаптардың саны мынау қалған кітаптары. Сосын үшінші күні тағы да пәленше бет оқыды да, пәленше бет қалды. Бізде берілгеніне қарайықшы енді. Сол қалғаны бар ғой бізде. Кітаптың оқылмаған 23 беті қалды. Соңында 23 беті қалды. Соңғы сөйлемді оқиық. Ол үшінші күні кітаптың одан қалғанының жартысынан 3 бетті кем оқығанда кітаптың оқылмаған 23 беті қалды. Яғни мына жердегі берілген санның жартысынан 3-ті азайтамыз. Енді ол 3 мынаған кеп қосылып кетіп тұр ғой. Мынаған кеп қосылып кетіп тұр. Яғни 23-тен 3-ті азайтатын болсақ 20, ол 20-дан
тағы да 3-ті азайтамыз, 17. Яғни 3-ті 2 рет азайтамыз. 3-ті азайтамыз 2 рет. Осыдан 3-ті азайтамыз 2 рет деп жазып қойыңыз. Осылай жасам түсінесіздер ме? Сонда 17-ге 23-ті қосыңыздаршы, 40 болады. Енді сөйлемімді тексерейік. Қалған беттің жартысын, яғни 40-тың жартысы 20-29. Иә? Бірақ осы жартысының жартысынан 3 бетті кем оқыды дейді. Яғни 20 емес, одан 3 бетті кем оқыды. 20-дан 3 азайтамыз 17. Демек 3 бет наған қос жереміз, қалғанын сол 20 емес 23 болады. Міне сонда 23 17 болып дұрыс тұр. Көрдіңіздер ме? Осыған ұқсас алдыңғы жолы шығарғанбыз есеп негізі. Естеріңізге түсірсеңіздер болады. Мінекей. Яғни 6-ны қосып отырамыз. Егер 3 бетті кем оқыды десе, 3-ті 2-ге көбейтеміз. Келесі көрейікші екінші күні. Екінші күні қалғанның жартысынан 8 бетті кем оқыды дейді. Яғни мынадан азайтуымыз керек 8 көбейтілген 2-ні. 16 8-ге көбейтсек, енді 40-тан 16-ны азайтуымыз керек. 40-тан 16-ны азайтатын болсақ, қанша болады? 24 па? Яғни 24 деп жазайық. 24. Сонымен 40-қа 24-ті қосатын болсақ, 64. 64. Енді сөйлемімізді тексерейік. Өзі былай айтты, екінші күні қалған беттің, яғни осы 64 беттің жартысынан 8 бетті кем оқыды дейді. 64-тің жартысы негізі 32-де 32 болу керек тұғын, бірақ 32-ден тағы да 8-ді азайтамыз. 32-ден 8 азайтатын болсақ 24 қалады. Ол 8-ді мынаған қосып жібереміз енді. 32-ге 8-ді қосатын болсақ 40. Шынымен де 24-40 болып дұрыс тұр, көріңіздер ме? 64 деген 24-40. Келесі бірінші күні кітаптың жартысының 18 бетті кем оқыды дейді. Кітаптың жартысынан 18 бетті. Яғни бұл жолы азайтамыз 18-ді 2-ге көбейтіп. 18-ді 2-ге көбейтетін болсақ 20-ны 36 болады. 36. Демек 64-тен 36-ны азайтамыз. 64 азайтылған 36. Так, 14-тен 6-ны азайтатын болсақ, бізде болады 8. Сонымен бір кетіп қалды, 5, 5-тен 3 азайтса 2, 28. Мына жерге 28 деп қояйық. Сонда 64-ке 28-ді қосамыз. 80, 84 болса 12, 92. Енді сөйлемімізді тексеріп көрейік. Жалпы 92 бет болатын, оның жартыға, тең жартыға бөлетін болсақ 46-да. 46 болады. 46-да 46. Бірақ та ол 46 бет емес, ол жартысынан 18 бетті кем оқыды дейді. Осы 46-дан 18 азайту керек. 46-дан азайтатын болсақ 18-ді болады. 8, 3, 2, 28 ғана қалады. Әйін оқылмаған 18-ді маған қос жіберу керекпіз ғой. Бұл 46-ға 18-ді қосатын болсақ 14 бір ойда 5, 64 шығайын деп тұр. Шынымен де 28, 64 болып тұр мінекей. Міне балалар, мына мен сызған неге қараңыздар, түсінікті жаздым деген ойдамын. Түсініксіз болса, комментарияға сұрақтарыңыз қойсаңыздар болады, мен барынша жауап беруге тырысам. Мына жерге енді есепті шығарып болғаннан соң жазып қойсақ болады. Мына жерге. Так, бірінші күн. Екінші күні оққан кітаптардың саны. Екінші күн. Содан соң үшінші күн. Мінекейіңіздер. Мына жерге араларын ашып қою керек екен. Былай, сосын кейін былай. Тағы да ашуға болатын сияқты. Вот. Бірінші күні 28 бет оқыды. Екінші күні 24 бет оқыды, үшінші күні 17 бет оқыды, сонымен ең соңында 23 бет қалды. Кітапта барлығы неше бет болған дегенге 92 деп жауап береміз. Оқырман бірінші күні кітаптың неше бетін оқыды дегенге 28 деп жауап береміз. Оқырман екінші күні кітаптың неше бетін оқыды дегенге 24 деп жауап береміз. Үшінші күні 17 кітап оқыды. Мінекей балалар, 60-шы есеп осындай, түсінікті болды деп ойлаймын. Комментарияға жазыңыздар. Басқа шығару әдісі жолдары болса, маған айтыңыздар, комментарияға жазып, немесе өзім жекеме WhatsApp нөміріме талқылайық бірге. Жалғастырайық.
61-ші тапсырма практикалық жұмыс екен, яғни өздеріңіз орындайсыздар. Математика 5, яғни 5-ші сынып математика оқулығының алғашқы бетінің нөмірленуі 3 цифрынан басталады. Кітаптарыңызды ашып қарасаңыздар болады. Неше цифрмен нөмірленген дейді? Математика 5 оқулығының бір бөлімінің барлық беттері. Неше цифрмен нөмірленген? Қанша цифр керек болды дейді? Осы бірінші бөлімінің беттерінің жаңа сандарын табу үшін. Ой, сандарын жазу үшін. Бұл сұрақ бұндай есепті алдыңғы видеоларда шығарған болатынбыз. Яғни бірінші сұрақ қараңыздар. Математика кітабын ашасыздар да бірінші бөлім, яғни бірінші тарау, бірінші бөлім жаңа қанша бетке шейін баратынын көріңіздер. Мен білмей тұрмын қанша бетке баратынын. Мысалы 95 дейікші. 95 дейік мысалы, иә. Өзі 3-тен басталатынын айтты жаңа бізге. Міне. Сонда қалай деген сөз? 3-тен бастап 9-ға дейін бір таңбалы жаңағы сандар. Ал 10-нан бастап мына 95-ке дейін екі таңбалы сандар. 3-тен бастап 9-ға дейін қанша сан бар бізде? 3-тің өзі 4, 5, 6, 7, 8, 9. Міне ақта 1 мен 2 ғана бар ғой алдында, 9-дан 2 ғана 7 сонда. 7 сан бар. Ал міне ақта 10-нан бастап 95-ке шейін екі таңбалы, 2-ке көбейтеміз. Қанша сан бар? 95-тен 9-ды азайтасыздар. 95-тен 9-ды азайтамыз. Болады 86. 86, 86 сан бәрі 2 таңбалы, 2-ке көбейтеміз. Сонда 12, 160, 172 сан ба? Мінекей. Сонда 7-ге осы 172-ні қосамыз, менің жағдайымда 179 деген секілді. Бұл мен жаңа 95 деп алғандағыдай ғой. Өздеріңіз осылай осыған ұқсас сандарының, цифрларының неше екендігін табуларыңыз керек балалар. Міне балалар, осындай бүгінгі видеомыз осы. Каналға жазылып қоңырауды басып қойыңыздар. Достарыңызға осы видеоны жіберіңіздер. Дәл қазір кім көріп отыр видеоны? Комментарияға осы таймкодты қалдырып, ағай мені соңына дейін көрдім десеңіздер қуанып қалушы едім. Сіздермен болған Заңғар ағай, келесі кездескенше.